Сәлеметсіз бе? Бұл тағамға қойдың бүйрегінің көлемінде 2 кусок, ет, бауыр, 1 бүйрек, жарты, жүрек, бүйректің көлемінде құйрық май, орташа көлемдегі 1 бас пияз, 2 бас сарымсақ, лабыр жапырағы, ас көк, тұз, бұрыш, және қойдың өз бүйені қажет. Енді осы еттерімізді уақтап, көбектеп турап аламыз. Қымбатты оқырман, менің каналымның дамуына өз үлестеріңізді қосып қойыңыздар. Каналыма жазылып, рецептерімді жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Пиязды да көбектеп, уақтап турап аламыз. Бұл тағам жаңа сойылған қойдың, сиырдың, жылқының, барлық малдың жаңа сойылған етінен жасалынады. Тұздалмаған еттен жасалынады. Сонда өте дәмді болады. Сарымсақтарды да көбектеп, уақтап турап аламыз. Енді ас көкті де уақытта турап аламыз. Міне дайын болды. Енді кеңірек ыдыс алып, осы туралған еттерімізді ыдысымызға салып аламыз. Енді туралған етіміздің үстіне пиязымызды, аскөгімізді, сарымсағымызды саламыз. Тұзымызды саламыз. Татымына қарай. Бұршымызды саламыз. Лабыр жапырағын ұсақтап, уатып, салып жібереміз. Дәмді болады. Енді жақсылап араластырамыз. Міне, тұзы, бұрышы сіңіп, дайын болды. Енді шегімізді дайындап, осы шектің ішіне еттерімізді саламыз. Міне дайын болып қалды. Сондай дәмді тамақ сіздер де отбастарыңызға пісіріп жеңіздер. Етпен бірге піседі. Міне енді ішіндегі ауасын шығарамыз. Және шетін жіппен байлаймыз. Міне ұлттық тағамымыз бұжы дайын болды. Алматы жақта әсіп дейді, біздерде бұжы, шұжық дейді. Енді осы бұжымызды инемен 3-4 жерден тесеміз. Бұл бұжының жарылып кетпеуіне керек. Міне бұжыны етпен бірге салғанда сұрпасы дәмді болады. Қымбатты оқырман, видеонаса лайк басып, каналыма тіркеліңіздер. Міне дәмді ұлттық тағамыз дайын болды. Ас болсын!